Ассалаумағалейкум, бауырлар. Біліп жүремінге жазылыңыздар. Біліп жүремінге жазылу үшін осы жерде подписация бар видеоның астында. Қызыл болып тұрады. Сіздерде осылай болып тұру керек. Яғни, подписация етсеңіз, осылай подписация болып кетеді. Лайк бассаңыздар, сіз мені еңбегімді бағалағаныңыз. Видеоның сапасы өте нашар болса, жоғарғы 3 нүктеге басамыз. Качество дегенге басамыз. Максималды качествоны таңдаймыз. Бұл жерде 480p. Осыны таңдайсыздар. Біліп жүремінде Instagram туралы видео сабақтар бар. Әзірше 27 видео. Алдағы уақыттарда 30-40-тан асады. Себебі Instagram-да көп заттар қосылып тұрады. Өзіңізге керекті видеоларды қарап шығыңыздар. Әсіресе осыны қарасаңыз, сіз Instagram туралы көп нәрсе білесіз. Тек Instagram емес, басқа да видеоларымды қарап шықсаңыз, алғысым шексіз болады. Енді бұл не, Инстаграм, мен көбіне футбол жақсы көремін, сондықтан Инстаграм маған көбіне футбол туралы жақсы көреді. Сіз неге қызығасыз, сіз нені жақсы көресіз, соны Инстаграм осы жерде көрсетіп отырады. IKTV деген енді 60 минутқа дейін видеолар сөйтіп кете береді. Келесі, так, магазин деген көрдім мен, ішінде бренд компаниялардың нелері. Жоқ, бренд емес, айып етпеңіздер, мысалы. Иә, ірі сенімді трендке шығып тұр ғой, нелері. Так, келесі, мысалы, сізге осы зат келесіде алам делік, мысалы, осы сумканы. Міне, сіз оны келесіде алам деп сақтап қоятындай, ұмытып кетпейтін осыған бастаңыз, болды, сізде сохраненный болады. Ол үшін мына жаққа кіресіз, жанын ақсырып жібересіз, сохраненный ішінде болады. Келесі, сөйтіп төменге түсе беруге болады, пост ретінде көруге болады. Келесі, бізге магазин емес, игрида не бар екен, игрига тоқталайық. Я, ойын сүйетін қауымдарға бұл өте керек. Free Fire, PUBG, Battleground, тағы не, мұна... Cover me, Captain B. Кішкен дауысына тұсайын, сөйтіп кете береді. Пост ретінде қарау болады. Но видео ретінде, ал қазір бір мұны. Мен көбіне фотолар қараған жақсы көрем, видеодан көрі. Әркімге арқылы, ох, мен қарамай қойыншы, алғым келіп көдеді кәдімгі. Келесі, путешествие. Енді көп тоқталмай қойын, путешествие аты айтып тұр, қыдырып ТВ фильмі дейді, енді аты да айтып тұр. Бір жақсы шетел емес, біздің қазақстандықтардың видеолары, пост. Және шетелдердікі де бар екен. Авто аты айтып тұр, природа, наука, декор. Декор деген енді үйдегі үйге ремонт жасайым дегендер осы декорға қараңыздар. Бірақ енді қарап та керек емес, себебі бағалары. Енді аты спорт дейді. Спорт. Маған енді спорт керек емес, себебі маған бірден өзі Инстаграм ұсынып тұр. Айтпақшы, осы жерде поискте сіз кез келген аккаунтты осы жерден іздейсіздер. Және мынаны бірден жазылуға болады, адамның мұны. Инста визиткасына бірден сіз жазыла аласыз, логин мен паролін жазып отырмайсыз. Сонда бұның бір түсінгеніміз қазіргі трендтегі заттар. Инстаграм игрика трендтегі. Кез келген сіз мысалы пост бірден салып жүрсеңіз, сіздегі мында түсіп қалады. Енді шыны керек атақты болу керексіздер енді. Подписчик саны білмеймін нешеден нешеге дейін, бірақ байқайсыздар ғой, көбіне жұлдыздардың тренд атақты адамдардың нелері кез келген емес, мысалы осыны қарасаңыз подписчик 102 000, бір кәдімгі 1000 шақты подписчиктік адамдық түспейді, 5000, мысалы 10 000-нан асады. Бір жақсысы өтер бар екен 10 000-дікі, мысалы осы неше подписчик 63 000, е, көріп отырсыздар, 10 000-дікі бар, сөйтіп кете береді. Құрметті менің сүйікті көрерменім, өтініш сенен, біліп жүремінге жазылғаннан кейін, лайк басқаннан кейін менің инстаграмыма да жазылып қойшы. Мен 2017-тен бері небәрі міне осындай подписчикке жеттім. Сондықтан подписация етіп, және историялар көп салып тұрамын. Қайда бардым, қайда жүрдім. Пост енді арасында салып тұрамын, бірақ салып тұрамын. Кішкене бір-екі вайндарым болады. Подписчик саны көп болса, мен вайндар түсіремін. Мен өзім әзілқой адаммын. Сондықтан маған жазылыңыздаршы, өтініш, Алла разылығы үшін. Поисикке Асан, төменгі пробел, Истай деп жазасыз. Видеоның астына да тастап кетемін. Және Инстаграм арқылы маған сұрақтарыңызды қоюға болады. Мен әрине барынша жауап беремін, бірақ бірден айтайын, мен бәрін біле бермеймін, сондықтан сабыр сақтаңыз.